Бұл қазақ поэзиясының алыбы Мағжан Жұмабаевтың туғанына 130 жыл. Атаулы дата қарсаңында өңірде «Мен жастарға сенемін» атты поэзиялық кеш өтті. Әдеби шара Атырау жастар фестивалі аясында жүзеге асты. Мақсаты да бұл жыр додасы ақынның 130 жылдығына орай ұйымдастырылды. Мен жастарға сенемін. Мен жастарға сенемін. Бұл жас актердің есімі Сағыныш. Кешегі өткен поэзия кешінде классик ақын Мағжан Жұмабаевтың рөлін сомдап шықты. Осы уақытқа дейін театр сахнасында талай рөлді алса да, Мағжанның мінез құлқын сөйлеу мәнерін тіпті жүріс-тұрысына дейін дайындалуға ұзақ уақыт кетті дейді. Мінез Мағжан туралы осы соңғы бір аптада көп оқыдық, көп зерттедік. Мағжандың 53 жылы қайтыс болған деп айтады. Сол кездегі түрмедегі болған қасындағы жолдастарының берген сұхбаттарын оқыдым. Қалай, қандай жағдайда өмір сүрген, қалай қиналған, қалай ауырған, оның бір үлкен бір дерек көзі біздің өзіміздің атыраулық жерлес ағамыз бар екен, Құлсарынікі. Мағжанмен кезінде сол бірге лагерде болған, бірге сол қиындық көрген, Мағжанның өлгенін сүйреп бара жатқанын көрген, кейін іздеп барған, артынан іздеп барған, бірақ енді қазір қабірін таба алмаған, сондай мәліметтерді зерттеп, оның алдында Бауыржан Момышұлының өзі көргенін, сөйлеспегенін, көзімен шығарып салғанын, сондай деректерді оқыдық, сондай материалдармен таныстық. Жыр додасы екі кезеңнен тұрды. Әуелі шараға өтінім бергендер Мағжанның өлең жолдарын оқып, әлеуметтік желіге хэштег арқылы жүктейді. Кейін іріктелгендер ақтық кезеңге қатысты. Мұнда мәнерлеп оқумен қоса актерлық шеберліктері де шыңдалады. Айта кету керек, 30-ға жуық адам әдеби шараға қатысуға ниет білдірген. Алайда іріктеліп, 16 қатысушы шыққан. Шараға қатысушыларға әртүрлі номинациялар, бағалы сыйлықтар табысталды. Жалпы кештің жүлде қоры 500 мың теңге. Ол қазір сол барлық қатысушылардың арасында тепе-тең бөлінетін болады. Енді бұл тек бастамасы, мен қазір көрермендері лықты залды көріп, шынымен де бұндай кештердің біздің жастарға қажет екенін, жалпы болашақта осындай дүниелерді көбірек ұйымдастырып тұру керек деп өзіме түртіп алдым. Және де маған шыны керек жастардың осы жобаға қатысуға, қатысу үшін әлеуметтік желіге видеосын жариялап, жаңағыдай сондай бір уайым білдіріп, жаңағыдай барынша атсалысқаны ұнады. Бір аптаға созылған бұл жобаның 4-ші кезеңі. Ұйымдастырушылардың сөзінше мұндай әдеби кештердің көптеп болуы жастардың қоғамға деген ынта жігерін оятпақ. Нұржол Жақсылық, Тілек Қабылғұмар, жаңалық қызметі.